Selam dostlar, selam bugün bizlere. Mirey. Şimdi bizim yeni videoya hoş geldiniz. Bizim bugünkü videomuz, bizim kişimizi korsetin bulamız. Bu videoda Mirey ikimizin keşke rutinamızı, keşke insiklimizi korsetin bulasızlar. Sizlerge bu videonun vlog kılıp çöretin bulamız. Şimdi sizlerge onayda degen oydamız. Onasa mündetli türde like'larınızı basıp, komentariyağa pikirlerinizi yazıp, sonumen qatar aldağı kızıqtı videolarda jüveri olmaz üçün podpiska jasap ketinizler. Bugünkü videomuz bizde estetikçinin videonun biri boladı. Sol sebepten sonuna zin görünüzler, sizlerge kızıqtı bulatına senindimiz. Al endi bastaymız. Kettik. Hazır bize saat 7'den 13 kettim bulatın. И уже кеш батты. Сондықтан да біз қазір бірінші не істейміз? Бізде қазір кешке негізі өте көп план бар. Соларды қазір сіздерге айтып кететін боламыз, және соны біртіндеп жасайтын боламыз. Бірінші біздің планымыз ол шай ішу. Главный нәрсе деп па. Короче, шай ішеміз, потом уборка жасау керек екен, сабау оқу керек, жуыну керек, кітап оқу керек, дорама көру керек. Короче, өте көп. И плюс бізде қазір демалыс болғандықтан, уже демалысқа шыққандықтан так что сіздерді поздравлять етеміз демалыстарыңызға 3090-ның аяқталуымен. И сол себепті бізде қазір бос уақытымыз көбірек, сабаққа көңіл бөлетін боламыз. И плюс басқа да заттарға да көңіл бөле аламыз. Тағы да біздің бір жұмыстарымыз шыққалы мүмкін. Сол себептен видеоның соңына дейін көріңіздер, және де өздеріңіз де көріп отыратын боласыздар. Айтпақшы, еще біз видео монтаждау керекпіз. Ендеше барлық пландарды бірге жасайтын боламыз, және де сіздерге де көрсетіп отыратын боламыз кешіміздің қалай өтіп жатқандығын. Бізде негізі кештердің барлығы бірдей бола бермейді, но обычный күнделікті кешіміз осылай өтеді. Қазір біз шай ішіп алдық. Енді мен өзімнің кітабымды оқитын боламын. Мен қазір Алияға, помните, Алияның туған күнінде берген болатынбыз осы кітапты. И мен қазір Алия ОБТ-ға дайындалып жүргендіктен мен өзім оқып жүрмін. Енді бос жатпасын, шаң болып қалмасын беті деп мен ойлап отырмын да Алияны. Агата Кристидің «10 негритят» деген кітабын. Самый лучший кітап екен. Айтып қоясың ғой, короче. Оқып жатырмын. Бергенде мен бірінші кітапты осыншама бетін оқыдым. Вот. Мынан бәрін оқып болғанымнан бәрін. И менде осындай кішкентай ақ бет қалды. Қазір осыны оқитын боламын. Мен негізі кітаптарға қызықпайтынмын. Бізде көбісі психологиялық даму туралы, өз-өзіңді жақсы көру туралы сондайларды. И бұндай кітаптарды мен бірінші рет оқып тұрмын. Мынау Агата Кристидің детективный жанрдағы кітаптарды. Маған өзім негізі детективный кинолар, сериалдар, дорамалар өте қатты ұнайды. Маған кітабы да тоже ұнап қалды. Осыны біткен кезде тағы да новый ағым деп жүр. Короче, сіздерге қысқаша кішкене айтып жіберейін не туралы екенін. Короче, островқа 10 адам келеді. И сол 10 адам күн сайын или бір күнде 2 адам, короче, сөйтіп бөліп отырады. Сонда, короче, кім өлтіріп жүргенін табу керек. Қазір мен уже 12-ші главаға келдім. Бұл жақта, короче, 16 глава бар. Мен уже 12-сіндемін. Уже жақында бітемін. Осыларды оқимын. Бұл жақтан дайдам. Үлкен шрифтпен жазған и прям оқығанға өте ыңғайлы. Егер мен осы кітапты оқып бітірсем, 15 жасыма дейін бір кітапты оқып бітірдім деген птичка қоятын боламын. Кішкене уақытымызды осы кітапқа бөліп оқитын боламыз. Короче, мен деген оқыдым. Қазір 12-ші главаның 3-ші бөліміне келдім. Уже мына жақта тағы да бір адам өліп жатыр. Мен бұл кітапты өте тез бітім деп жатыр, себебі кім убийца екенін өте қатты анықтағым деп жатыр. Короче, мен андай бір листочек сап қоямын ішіне осылай. Хотя менде сигер бар, но осымен ыңғайлы білмеймін. Басынан бастап болсай салатынмын. Төбесін емес, мен шетінен саламын бірақ. Қарандаш, прям толстый бетті оқыдым мен. Бұл нәрсемен мен кондициализем, потому что кітапқа қызықпайтынмын. Кітап дегенді ашып, дұрыстап оқымайтынмын. Бір күн мотивация болады, оны бір екі бетін оқисың. Екінші, үшінші күндері ол жайында қалатын. А мынау кітаппен бәрі басқаша болып жатыр, себебі бұл кітапты мен үзбей оқып жүрмін и маған қызық болып жатыр. Кішкене мен тағы да оқи тұратын боламын осыны. Потом кішкене кешке қарай уже киноға заттар алуға біз магазинге барамыз. Ал қазір енді біз кино көруге заттар алатын боламыз. Қазір біз кино көргіміз келіп кетті. Кішкене андай кино көрмегелі көп болды. Сондықтан да біздің кешімізді киномен өткізгіміз келіп тұр. Сондықтан да жейтін бір заттар алып келу керек қой. Енді киноны просто көре алмаймыз ғой. Қазір киініп алдық мерекемізде. Әлі екеуміз кино көрмегеніміз өте ұзақ болды. Себебі сабақ болып кетті. Қазір енді демалса бірге
кино көретін боламыз. Үйде свет жоқ, адамдар қосып жүрміз. Шығамыз кеттік. Сағат бізде қазір 8:22 кетті. Біз енді магазинге бара жатырмыз. О, той. Той болып отыр. Қазір біз әлі екеуміз мынау Нұр Исламға келдік. Көрді жоқ сәлем. Шип салын кеп тұрған жоқ мен, сен яғын кеп тұрған жоқ. Бәрі, мен шип салын кеп тұрған. Жүгіреміз. Қазір біз енді осы Каскорн попкорн алайық деп жатырмыз. Осыны үлкен түрінен екеумізге киноға попкорн алайық деп шештік. И осыны енді қазір аламыз. Негізі мен чипс алғым келген. Мынау апам қоймай попкорн алайық деп. Енді попкорн алатын болдық. Мынау апамның айтқанын істеттік дегенді. Қазір үйге келдік и біз деген кино таңдап отырмыз. Мына жақта бірінші киномыз ол «Живой» деген. Екеуі де негізі қазір көрсететіндеріміз зомбилар туралы. «Живой» деген ол корейский кино. Және мен бұрыннан көргім келіп жүрген болатын. Қазірге көрсетем. Вот. Осы кино. Екіншісінің аты «Домзы». Бұл бірақ бізде американский. Және бұл да бізде зомби туралы. Біздің любимый актерымыз. Мына актер ойнайды, короче, атын қалдым ба. И қазір екеуінің біреуін таңдап көретін боламыз. Ал біз уже осындай қараңғы жерге келдік. И қазір попкорндарымызды алып, осы киномызды көреміз. Біз деген әлі осы фильмді көріп жатырмыз. Прям қызық болып жатыр. Қаншаншы минуттамыз? Бір сағат, бір минуттамыз. Қазір бәрін көріп кетеміз. Дом сіздерге отзыв айтатын боламыз. Боже мой. И наконец кунжутное масло. Ал келесі біз жасайтын затымыз ол ваннаға түсу. Мен сіздерге қазір өзімнің қандай заттар қолданатынымды көрсететін боламын. Ең алдымен осындай ваннаны суға толтырып аламыз. Одан кейін гель душа қолданамыз. Келесі бізде морская соль, теңіз тұзы. Өзім бірінші рет қолданып көріп жатырмын. Маған ұнады, күшті. Одан кейін осындай әдемі бомбочка қолданамыз. Бомбочканы әр мен ваннаға түскен сайын қолданбаймын. Осы видеоға сәті келіп тұр екен. Күшті болды. Сонымен осылай жуынып алдым. Келесі біз шиммер скрабын қолданамыз, одан кейін шашымызға осындай шампунь и бальзам қолданамыз әрине де. Уже мына жақта мен ванадан шықтым, бетімізге осындай гель қолданамын және де жақсылап жағып аламыз. Бетімізге ары қарай уходты жалғастырайық, ол келесі әрине де бізде маска. Масканы соңғы кезде өте көп қолданып жүрміз, аптасына бір екі рет қолдансаңыздар болады, беттеріңізге өте жақсы көмектеседі негізі. Егер де беттеріңіз су қой болса, да осы таптырмас көмектесетін зат, сол себептен сіздерге де совет береміз. 10-15 минут беттеріңізде ұстай тұрасыздар, одан кейін беттеріңізге массаж арқылы барлық сыворотканы беттеріңізге жағып шығасыздар. Біздің соңғы жасайтын уходымыз ол біздегі қолымызға крем. Осы қолдарыңызға крем жағып алсыздар и все, осымен біздің уходымыз аяқталды. Мен қазір сабаққа отырған болатынмын и сабақ істеу керекпін. Әдеттегідей кешке қарай уже сабақты басып кетемін. Мен негізі түске қарай бастай беремін и сөйтіп қазір дайындық сабақтарымды жасап жатырмын. Наурыз ұбытысына аз қалғандықтан мен қазір дайындықты прям күшейтуге тырысып жүрмін. Енді барынша нұсқалар талдап жүрміз и плюс мен қосымша курста бір соны қарайтын боламын, бір екі сабағын қараймын, тапсырмасын орындаймын и потом барып ары қарай нұсқамды аяқтаймын. Қазіргі сабаққа менде осындай план болып тұр, үлгеру керек. Барлығы тез сияқты болып көрінеді, бірақтан олай емес. Бір сабақты қарап, бір тапсырмасын жасауының өзі біраз уақыт алады. Сол себепті қазір барлығын жасап бітіру керекпін. Қарасаңыздар, шынау менің нұсқа дәптерім и осыншама нұсқалар талданған ішінде. Короче, өте көп. Мен уже бұл дәптерімді аяқтап жатырмын. Короче, қазір мен осы тест-центрдің пробнойын тапсырып көріп жатырмын. Негізі көбісі физикасын талдайтынмын, но бұл жолы математикасын талдайын деп шештім. И қазір енді бастап жаға жазып соны сөйтіп шығарып жатырмын. Короче, нұсқаны аяқтадым и бұны жабамыз да. Келесі бізде ол курс сабағы. Мен функцияда жүрмін бұл жерде. Қазір тапсырмаларды орындайтын боламын. Видеосын уже көріп қойдым. Вот, осылай тапсырмаларды орындап.
Осымен біздің видео аяқталды. Бұл видео уже келесі күні түсіріліп отыр. Себебі біз кеше ұйықтап қалдық. Сонымен сау болыңыздарды енді қазір түсіріп отырмыз. Кеше мен өздеріңізге көрсеткендей сабақпен отырдым. Сөйтіп до конца отырдым. Уақытым барлығы соған кетті. И потом барып ары қарай вообще күш болмады. Сразу ұйықтап қалған болатынмын. Сол себепті видеоның соңын түсіре алмадық. Сіздерге бұл видео ұнады деген ойдамын. Сонда лайктарыңызды басып, өз пікіріңізді комментарияға жазуын ұмытпаңыздар. Келесі қандай видео күтесіздер, соны комментарияға жазыңыздар. Бұл видеодан сіздер біздің кешіміздің қалай өтетінін толығымен көрген болатынсыздар. Біздің күнделікті жасайтын іс-әрекеттерімізді. Бұл заттарды енді күніге жасамасақ та, но основной кешіміз осылай өтеді. Келесі біздің жаңадан күшті-күшті шығатын видеоларымызды өткізіп алмау үшін біздің арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған біз Әлия, Мерей. Келесі видеода жолыққанша. Пока-пока.